қаймақ. Бұл тағамның бізде бірнеше түрлері бар. Олар піскен қаймақ, шикі, кілегей және бал қаймақ. Осы сүт өнімінің тарихы тым тереңде жатыр. Кейбір ғалымдар қаймақты сүттен айырып алу үдерісі темір дәуірінен бастау алған дегенді айтады. Сол уақыттан бері бұл өнім қазаққа тән. Өйткені ежелгі Рим жазушылары сүт өнімінің жасалуын сақтардан көрдік дегенді жазып кеткен. Осыдан артық айғақтың қажеті жоқ шығар. Е, бағзы заманнан бері сиыр, ешкі, қойдың сүтін өңдеу арқылы дайындалған өнім қазақтың ұлттық тағамдарының қатарында. Алайда осы ұлттық деп жүрген қаймағымыздың сапасы қазір қандай? Осы сауалға жауап іздейміз. Армысыздар, бұл тұтынушы таңдауы бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Нүридин Бидосов. Біздің елде 170-ке жуық сүт өңдейтін кәсіпорын бар. Атаулы зауыттардың жылдық қуаттылығы 1,8 миллион тонна. Десе де бұл көрсеткішті мамандар аз деп отыр. Себебі жүктеме 63%. Бұл санды өндіріс орындары еселеуге дайын. Бірақ қазіргі уақытта сапалы сүт, яғни шикізат табу оңай емес. Елімізде 5 миллион тонна сүт өндіріледі. Оның 1 миллион 400 мың тоннасы қайта өңдеуден өтеді, яғни бұл жаңағы 31% өңдеу үлесі. Сол 1 миллион 400 мың тонна өңделген сүттің 1 миллион тоннасы бұл ірі және жаңағы шағын фермерлік шаруа қожалықтарынан жиналған. Қалған бөлігі жеке қосалық шаруа қожалықтарынан жиналады 400 мың тоннасы. 1,4 миллион тонна өңделген сүттен 200 мың тонна сүт қышқылды өнім алынады. Оның ішінде қаймақтың үлесі 27 мың тонна. Сарапшылар бұл көлемнің аз еместігін жеткізді. Оның сыртында отандық қаймақтың сапасы да көңілге қонымды. Сондықтан болса керек, өткен жылы 493 тонна қаймақ шетелдерге саудаланды. Импортқа келер болсақ, 2018 жылы 3383 тонна қаймақ өнімі жеткізілген. Негізінен импорттың көлемі Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен жеткізілген. Оның ішінде Ресейден 1800 тонна, Қырғызстаннан 1400 тонна және Беларусь елінен 100 тонна жеткізілген. Импорттың көлемі ішкі тұтынуда 10-11% ғана құрайды. Қалған өндіріс көлемі отандық өндіріс есебінен қамтамасыз етіледі. Маман сөзінің жаны бар. Соңғы жылдары дүкен сөрелерінде қазақстандық қаймақтардың көптігі байқала бастады. Бұдан сыр іздеудің қажеті жоқ. Мемлекеттің ауыл шаруашылығына көрсеткен қолдауы мен оны пайдаға асырған кәсіпкерлер еңбегінің нақты нәтижесі осы. Отбасылық фермалар, өндірістік сүт тауарлы фермалар және заманауи сүт зауыттары құрылыстарына кеткен шығындардың бір бөлігі қайтарылады. Сонымен қатар сары май, құрғақ сүт және қаттырымшық өндірістері үшін сүт өңдейтін кәсіпорындардың шикізатқа жұмсаған шығындары субсидияланады. Бұл бағдарлама бойынша жыл сайын жергілікті бюджеттен 3 миллиард теңге көлемінде қаржы жұмсалады. Биылғы жылы, яғни 2019 жылдан бастап, норматив субсидиялау нормативтері 2-3 есеге өсті. Бұл өз кезегінде сүт өнімдері өндірісін арттыруға мүмкіндік береді. Мүмкіндікті пайдаға асырып отырған шаруашылықтың бірі Астана маңынан орын тепкен. Бұл ұжым бірнеше жылдан бері бас қалаға табиғи сүт өнімдерін жеткізумен айналысады. Шикізатты өздері өндіреді. Сауын сиырлардың дені асыл тұқымды сүтті. Дәлірек айтсақ, әр сиыр күніне орташа есеппен 25 литр сүт береді. Осы зауытқа сүт келгенде стандарт бойынша керек мөлшерді біз қабылдап алып, сол сүтті зерттеп болғаннан кейін, әртүрлі анализдар жасағаннан кейін, сол шыққан нәтижеден біз сүтті технология бойынша ары қарай өңдейміз. Ол бізде слесарь аппаратшылар сол сүттерді қабылдап, танктарға сақтап, танки временного хранения деген бар. Содан уже заявка бойынша ол сүтті өңдейміз қаймаққа, айранға дегендей. Кәсіпорын керек деп тапса, сырттан да сүт алдырады. Әрине, сапалы өнім шығаратын сенімді шаруашылық болуы шарт. Бірақ сөзден бұрын істі бірінші кезекке қойған өндіріс орны өзгелердің өнімінде жіті бақылайды.
Қаймақты дайындау әдісі қарапайым болғанымен, әр іске жауапкершілікпен қарау маңызды. Сондықтан мұндағы мамандар сүт бөшкеге құйылған сәттен бастап, әрбір үдерісті жіті назарға алады. Әуелі әкелінген сүтті мамандар арнайы ыдысқа құйып алып, сынама жасайды. Ең бірінші, сүттің құрамындағы антибиотиктерге назар аударылады. Егер сүттің құрамында қажетсіз тірі жасушалар болса, ол жарамсыз болып саналады. Жұрттың сеніміне ие болған шаруашылық абырой биігінен түспес үшін барлық істі тиянақты атқаруға тырысады. Күнделікті дайын өнімдерді де зертхана арқылы зерделеп, сапасына көз жеткізеді. Енді сүттің құрамында әртүрлі микробиологиялық көрсеткіштер болса, әрине одан қаймақ дайын болады, бірақ ол регламент бойынша ондай өнім шығаруға болмайды, және пайдалануға тыйым салынады. Ол өнім утилизацияға кетеді, өйткені адам ағзасына жаман әсерін тигізуге болуы мүмкін. Дәл осы кәсіпорын шығарған табиғи қаймақтың ағзаға пайдасы мол. Мәселен, сүт қышқылды өнімдер макро-микроэлементтердің және дәрумендердің таптырмайтын көзі. Нақтырақ айтсақ, қаймақтың құрамында А, В2, В1, Е, Д, С дәрумендері бар. Бұл енді сүт қышқыл өнім болғандықтан, әрине ең құнды тағы да бір құнды сапасы оның немен байланысты? Сүт қышқылды бактериялармен байланысты. Сүт қышқылды бактериялар бұл ағзаның жаңағы ішек қарынның дейміздер, асқазан ішек жолдарының жұмысын жақсартатын. Жаңағы сондай қасиеті бар дейміз, одан кейін ішек микрофлорасын жақсартады дейміз. Жаңағы қаймақ басқа жаңағы сүт өнімімен қараған кезде жақсы қорытылатын, организмге жақсы сіңетін өнім болып келеді. Енді әрине белок, май, көмірсу болғаннан кейін бұл тағам энергия көзі болып та есептеледі. Сарапшының сөзін нығарлай түсек. Мәселен, қаймақтың құрамындағы А дәрумені адам ағзасының дамуына әсер етіп, түрлі ауруларға қарсы тұрады. Оның сыртында көздің көру қабілетін жақсартады. Бұдан өзге де қаймақтың пайдасы көп екен. Оны бізге диетолог Салтанат Жолдасбекова айтып берді. Қаймақты тұтынудың күндік нормасын айталасыз ба? Негізі тек қана қаймақ емес, адамның өзінің тәуліктік калориясы тәуліктік тұтынатын мөлшері болады. Сондықтан қаймақтың мөлшері олсын бір күндік тұтынатын тамағыңыздың мөлшеріне байланысты. Және де ол өз кезегінде қаймақтың майлылығына байланысты. Сондықтан адамдар әртүрлі жаста болғандықтан ол ортақ жаңағы мөлшер болмайды. Ол бір күндік адамның тұтынатын тағамына және де қаймақтың майлылығына байланысты. Қаймақтың ағзаға пайдасы қандай? Қаймақ ол сүт өніміне жатады. Ең бірінші сүт өнімі бізде сүйектердің қатаюына, әсіресе мына жасөспірім балаларда ол өте көп пайдасын береді, әсіресе Д витаминін. Және де қаймақ бізде табиғи болған кезде, яғни қолдан жасалған қаймақтар бізге өз витаминдерін көп, яғни минералдарды бізге көп береді. Қаймақтың құрамы бұзылса, яғни сақтау мерзімі өтіп кетсе, оның адам денсаулығына зияны қаншалықты ауыр болады? Әрине кез келген тағамның жарамдылық мерзімі өткен кезде ең бірінші ол бізде ішек ауруларына, асқазан ауруларына келіп соғады, және де түрлі инфекциялық ауруларға. Сондықтан кез келген тағамды жарамдылық мерзімі өткен кезде мүлдем пайдалануға болмайды. Жарамдылық мерзімі өткен қаймақты оны пайдалануға келмейді. Оны мүлдем пайдаланбағанымыз дұрыс, себебі оның құрамынан уже зиянды бактериялар бөлініп кетеді. Кейде қазақшылыққа салынып жаңағы болады, бауырсаққа неге пайдаланатын қыз келіншектер, оның өзі уже оның құрамында зиянды бактериялар бөлінгендіктен бізге оны мүлдем пайдалануға болмайды. Балалардың дені қаймақты сүйіп жейді. Иә, пайдалы болған соң қой деп айтпаймыз. Оның құрамындағы Д дәрумені сүйектің мықты болуына әсер етіп, балаларды мешел ауруынан сақтайды деген ақпарат бар.
Аймақтың ең құнды компоненті ағуыз. Оның мөлшері орташа есеппен 3,2%. Соның ішінде казеин 2,7% болса, сарысу ағуызы 0,15% екен. Мұндағы мамандардың айтуынша, адамның амин қышқылдарына деген қажеті аймақтан табылады. Өйткені аймақтың құрамында ағуыз бен сарысу ағуызы ағзаға тез сіңеді әрі пайдалы. Алайда сарапшылар таяқтың екі ұшы барын ескертті. Яғни ағзаға қажеттеп, балаға қаймақты мөлшерден тыс беруге болмайтынын айтады. 1-3 жастың аралығында балалар осылай қасықпен жейді. Майды да, қаймақты да кез келген нәрсені, сол сүтті тағамдар қасықпен алып жеп жатады. Ол мүмкін, ол организмде бір витамин жетіспеушілікте бар шығар. Бір жағынан ол да біз өте қуанамыз баласы ол қасықтап жеп жатқанына. Бірақ та ол организмдегі темірдерді шығарып тастайды организмнен. Сондықтан біз мүмкіншілік болып жатса, балаға олай қасықтап беру төмендету керек. Бір жастағы сәби тойғанын білмей жей беруі мүмкін. Ал 3 жастағы бала қаймақты көп жей алмайды, себебі майлы. Дәрігерлердің байламы бойынша ауылдың, яғни сүт тартатын қондырғыдан шыққан қаймақ, зауыттан шыққан өнімге қарағанда аса майлы. Бірақ сол майлы қаймақтың пайдасы көп. Әрине ол қолдың қаймағы. Себебі ол таза, және ол қолда жасалған, оған ешқандай артық қосындылар, қоспалар қоспайды. Ал мына заводтан шыққандар, ол бірнеше күн тұру үшін, оған әрине кішкене қосындылар қосып жатады. Ол да кейбір жағдайларда баланың денсаулығына кері әсер алып жатады. Көптеген қаймақтарды біз қалай таңдап жатамыз. Ол ең бірінші сақтау мерзіміне қараймыз. Қаншалықты сақтау мерзімі аз болған сайын, соншалықты оның құрамында қоспалары көп болады. Бірақ та сол уақыты аз болған сайын, сол көлемде ғана балаларға қолданатын болсақ, оның пайдасы мол. Зауыттан шыққан өнімге ауыл тұрғындары аса ынтызар емес. Өйткені қорада мал бар адам пайдалы өнімді өзі өндіре алады. Ойлауыңыз мүмкін, бәрі бірдей сиыр саумайды деп. Мүмкін, бірақ Зухра Әбдісаматова сияқты сиыр сауып еселі еңбекпен еленіп жүрген жандарда баршылық. Сиырды сауып келе саламыз да, содан сүтті сүзіп, бірден қаймақтар тамыз жылдай, жылы күйінде. Сонда сүттің қаймағы жылдан бөлінеді. Ал сәл суып қалған кезде сүтіміз кішкене нелеу болып қалады. Қаймағымыз аздау болып қалады да сүтке көп бөлініп кетіп қалады. Сүт машинасын құру, оны тарту бір сағаттай уақыт алады. Бірақ үйреніп қалған Зухра сияқты аналарға бұл іс аса қиын емес. Жұмыстың жүйесін тапқан ана бұл тірлігін ешкімге міндет етпейді. Өйткені бала денсаулығы оның негізгі мұраты. Дүкенде сататын қаймақтың айырмашылығы мен қолдың қаймағын айырмашылығы, қолдың қаймағын айырмашылығы бізде майлы болады. Өйткені сүттің біздің сапанысы жоғары. Жоғары болғандықтан өте майлы. Ал базардікі, магазиндікі. Олардікі не болады? Кішкене майлы, аздау болады. Май аздау болғандықтан біз оны қаймақты сатып алып жейміз дүкендікінде. Дүкеннен қаймақты ара-тұра сатып алуға болатынын дәрігерлер айтып отыр. Әрине ол табиғи екені рас болса. Тұтынушы жаңағы сапалы өнімнің көбірек шығарылуына өзінің іс-әрекетімен себеп бола алады. Тұтынушы сапалы өнімді, біздің отандық өнімдерді таңдай білсе, мен соған кеңес берер едім. Сарапшының отандық өнімге таңдау жасауының себебі бар. Өйткені қазақстандық зауыттардың қалай жұмыс істеп жатқаны және шикізатты, яғни сүтті қайдан алатыны белгілі. Ал өзге елдерден келетін қаймақтардың сырты бүтін болғанымен, ішіне күмәнмен қарайтындар бар. Неліктен? Жауабын дәрігерден білдік. Дүкен сөрелерінде тұрған қаймақтарды сапалы деп айта аласыз ба? Қазіргі кезде әрине дүкен сөрелерінде көп деген қаймақтың түрін табуға болады. Мен енді ойлаймын өз басым, оның ішінде жақсы,
сапасы жоғары және табиғи қаймақты кездеседі. Бар, әрине бар. Өзіміздің жаңағы осы Қазақстанда шығарылған тағамдардың ішінде табуға болады. Бірақ та міндетті түрде оны жаңағы мұқият құрамын оқысақ, ондай тағам табылады. Кейбір зауыттардан шығатын қаймақтардың құрамында өсімдік майы кездеседі екен. Оны, яғни өсімдік майы қосылған қаймақты тұтыну дұрыс па, әлде бұрыс па? Егер жаңағы нағыз табиғи қаймақтың құрамында, жаңа құрамын оқитын болсақ, онда тек қана жаңағы кілегей және ашытқы ғана болу керек. Басқа ешқандай қосымша бір жаңағы консерванттар дейміз, жаңағы айтып кеткеніңіз, өсімдік майы деген болмау керек. Егер басқа ингредиенттер кездесетін болса, жаңағы маркировкасында бұл қаймақтық өнім деп аталады. Табиғи өнім қатарына жатпайды. Әрине, енді бұндай тағамнан бас тартқан жөн. Өсімдік майларын не үшін қосады жаңағы қаймақтың құрамына? Егер де бұл майлығы төмен, жаңағы сұйық сүттен жасалған болса, оған майлығын нормаға келу үшін, қалыпына келу үшін оған өсімдік майын қосып жатады. Өсімдік майы жануар текті майға қараған кезде әрине бұл жаңағы арзанда болып келеді. Бұндай өнімнің бағасы да арзан болу керек. Қаймақтың сақталу мерзімі өтіп кетсе, оның денсаулыққа әсері қандай болады? Кез келген тамақтың жаңағы сақтау мерзімі өтіп кеткен кезде бұндай тағамды қолдануға болмайды. Сүтті қаймақ дегеніміз бұл сүт қышқыл өнімі ғой. Тез бұзылуы мүмкін. Мысалы үшін нағыз табиғи қаймақ болса, герметикалық жабылған болса, оны холодильник жаңағы тоңазытқыш жағдайында 4-2-6 градуста ғана сақтаса, 7 тәулік сақтауға болады екен. Ал енді оның аузы ашылғаннан кейін 3 тәулікте оны тұтынған дұрыс болып келеді. Тек сақтау мерзімі өткеннен кейін мұндай тағамды әрине қолдануға болмайды. Бұл әртүрлі жаңағы тағамды қолдануға келеді ең бастысы. Тағамды қолдану бұнда іш өту дейміз, жаңағы ас қорыту процестерінің бұзылуы дейміз, температура болуы мүмкін, тағы да басқа осы тағамды қолдану белгілері пайда болады. Зауыттан шыққан қаймақты сатып алған дұрыс па, әлде қолдың қаймағын тұтынған дұрыс па? Қолдан жасалған қаймаққа келетін болсақ, біз уже оны білеміз, өзіміз нақты білеміз, бұл табиғи өнім екен, нағыз сүттен жасалған екен. Енді бірақ та бұның майлылығы зауыт қаймағына қараған кезде біраз сәл жоғарылау болады. Сондықтан, мысалы үшін, жаңағы салмақ тастаймын деген адамдар болса, немесе жаңағы денсаулық жағынан бір көрсеткіштер болса, онда жаңағы қолдың қаймағын әрине сирек қолданған дұрыс болады. Одан кейін, мысалы үшін жаңағы базарларда, немесе жаңағы далада сатып тұрған қолдың қаймағы мұнда жиі кездеседі ғой. Бұндай өнімді алуға да әрине мен кеңес бермеймін. Себебі біз білмейміз бұл. Қандай малдан алынған, сау мекен бұл мал, мүмкін бір сөлез болуы мүмкін, тағы да басқа дейміз. Ал енді зауытта дайындалған тағамдар әрине бәрі санитарлық экспертизадан өтіп, біз оның жаңағы қауіпсіздік жағына уже значит күмәніміз болмайды. Кейде қыз келіншектер қаймақты бетке немесе қолға жағып жатады. Ол дұрыс па? Егер адамның терісі майлы болса, онда жаңағы осы қаймақты алып, оған жұмыртқаның ағын қосып, жақсы сондай бір маска жасауға болады. Ал егер тері құрғақ болса, онда жұмыртқаның сарысын қосу керек, потому что ол майлы болып келеді. Жұмыртқаның сарысымен и және қаймақ қосып, керемет бір сондай маска жасауға болады екен. Ал енді айтамыз ғой, проблемная кожа дейміз де, кейбір жаңағы зақымдалуы болатын болса, онда жаңағы календула немесе ромашкамен араластырып, құрғақ немен ұнтықтап, сондай маскаларда өте жақсы. Одан кейін жаңағы әжімнің алдын алу үшін бұндай маскаларды қолданып жатамыз, өте пайдалы. Дүкен сөрелерінде тұрған қаймақтардың сақтау мерзімі әртүрлі. Сырты жылтыраған өнімді алып қарасаң, құрамынан көз талады. Дәл осындай өнімге қызықпаған абзал. Себебі түрлі қоспалар қаймақтың бойындағы пайдалы микроэлементтерді азайтып жіберуі мүмкін. Нақты деректер Ресей Федерациясында үкімет тарапынан сарап тама жасайтын лабораториялар бар. Олар тексеріс барысында мынандай деректерді біз оқып жүрміз. 89-90% пальма майларын қосылады және құрғақ сүттен жасалатын өнімдер көптеп кездеседі нарықта қазір. Сондықтан тұтынушыға айтарым, тұтынушы сараптай білу керек.
Қоғамдық денсаулық сақтау комитеті сүт өнімдерін жиі сараптайды. Мәселен, өткен 2 айда 8 мыңнан астам тағам өнімдері зертханадан өтіп, оның 17% талаптарға сай болмаған. Кеден одағының негізгі бұзылушылықтары ретінде 69% кеден одағының таңбалау ережелерін сақтамағандығы, 17% қауіпсіздік талаптарына сай еместігі, қалған 15% жалған өнімдер, тұтынушыларды алдау факторлары және физика-химиялық талаптарға сай еместіктері анықталды. Бұл сәйкес келмейтін өнімдердің басым бөлігі импорттық өнімдерге тиесілі екендігі анықталды. Анық болғандай, 1413 сүт өнімдерінің 16% тұтынуға жарамсыз болған. Кейбір өнімнің сыртындағы жазу, ішіндегі қаймақтың құрамымен сәйкес келмеген. Демек, ол кәсіпкерлер тұтынушыны алдаған. Осы барлық бұзушылықтарға байланысты 333 нұсқамалар берілді. 131 әкімшілік құқықтық істер қозғалып, 29 сот шешімі қабылданды. Нәтижесінде 9 миллионнан астам сомаға кінәлі тұлғаларға айыппұлдар салынды. Және де сауда орындарынан 1,5 тоннадан астам сәйкес келмейтін тағам өнімдері, оның ішінде сүт өнімдері, қауіпті өнімдер алынып тасталды. Осы алынып тасталған қауіпті өнімдердің құрамы 996,926 соманы құрады. Егер сақтау мерзімі өтіп кеткен өнім саудаланып кеткенде, салдары ауыр болар еді. Бірақ мамандардың дергезінде қолға алған ісі қауіптің бетін қайтарды. Кейбір жалған өнімдерді шығарған шетелдік өндірушілер өсімдік майларын қосқан туралы ақпаратты таңбалауында өнімнің көрсетпей халықты алдап жасырып келген. Осы көрсеткіштер бойынша кінәлі тұлғаларға тиісті әкімшілік құқықтық жазалар қолданылды. Дәрігерлер өсімдік майы қосылған өнімдерге қызықпауға шақырады. Себебі пальма майы 38-40 градуста ериді екен. Сондықтан оның қорытылуы қиын. Салдарынан асқазанға жиналып қалған май түрлі ауруларды тудыруы мүмкін. Оның қандай баланың ағзасына, немесе үлкендердің ағзасына қандай кері әсері бар, ол ең бірінші бауырға әсер етеді. Және де алғашқыда айтып кеткен кезде барлық витаминдерді организмнен шығарады. Және де қан тамырларды бітеп отырады. Ол да болашақта үлкендердің жағы артериалдық гипертензия, немесе бауыр ауруларын алып келіп жататын, сондықтан жүрек ауруларына. Қазіргі күні кәсіпкерлер өнімнің құрамына мөлшермен өсімдік майын қоса алады. Бірақ оны таңбалауда міндетті түрде көрсетуі тиіс. Өнімнің артқы бөлігіне көз салсаңыз, кейбір сүт өнімдерінен анық байқайсыз. Бұрын өсімдік майлар туралы бар деген ақпарат составына жазылды ғой, құрамында. Ал қазіргі кезде ол ақпарат өнімнің лицевая сторона дейміз ғой, өнімнің сыртында үлкен шрифтпенен тұтынушыға көрінетін жерде жазылады. Қаймақ майлы болу үшін кейбір кәсіпкерлер оның құрамына крахмал қосуы мүмкін. Оны зертханаға бармай-ақ үйде анықтауға болады екен. Қаймаққа бір тамшы йод тамызу керек. Егер қаймақтың түсі бұзылмаса, оған крахмал қосылмаған. Ал егер сұйықтықтың түсі көгерсе, оның құрамында қоспа бар. 10% қаймақты алатын болсақ, ол кеті бір шамада 115 килокалорий береді, 100 грамма. 15% майлығы болса, ол кеті бір 150 килокалорий береді. 20% болса, 200 килокалорий шамада. И және 30% ең майлы қаймақ, ол жанағы әргі ағзаға 300 килокалорий береді екен. Енді жанағы сонда жағымда қасеттері өте көп қаймақтың. Сондықтан ең бір жақсы пайдалы тағам болып табылады. Әрине, егер бұл сапасы жоғары және нағыз табиғи өнім болса.
Қаймақ 200-ден астам органикалық және минералды заттардан құралған биологиялық сұйықтық. Оның құрамындағы су 83%. Ал қалған бөлігі ағуыз, майлар, минералды заттар, көмірсулар, дәрумендер және әртүрлі биологиялық белсенді заттарды құрайды. Сарапшылардың айтуынша, қаймақтың құрамында адам ағзасының қалыпты жетілуіне көмектесетін барлық зат бар. Соған орай оған физиологиялық құндылығы жағынан өзге азықтардың тең келуі екіталай. Сондықтан табиғи қаймақты тұтынуға мамандар кеңес береді, бірақ мөлшермен.